Көктемнің шуақты күндері халыққа ерекше көңіл күй сыйлайды. Әсіресе әйелдер қауымына. Өткені 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні ретінде дәстүрлі түрде атап өтіледі. Биыл мереке қарсаңында оқушылар ақжаулық аналар мен ардагер ұстаздарға құрмет көрсетті. Әйелдердің төл мерекесінде мектеп оқушылары ұйымдастырған шараға көп балалы және зейнетке шыққан ұстаздар арнайы шақырту алған. Ал мерекеге орай өткізілген кеште оқушылар ақжаулықты аналарға ән айтып өлең жолдарын арнады. Өнерлі өрендер би билеп келген жандарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Анаға тағзым деп аталатын кеш нәзік жандылардың көңілінен шыққан секілді. Олар кеш бойы қол соғып оқушыларды қолдап отырды. Бүгін істеп, мынау келе жатқан 8-ші наурыз әйелдер мерекесіне біздің 36-шы мектеп істеп көп балалы аналарға 8-ші наурызға арнап концерт ұйымдастырып жатыр. Осы ұйымдастырған концертке өте ырзамын. Рахмет мектеп ұжымына. Осы мектеп ұжымының мұғалімдерді де келе жатқан 8-ші наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Мерекелік шарап 200-ге жуық ананың басын қосты. Мектеп ұжымы аналарға әркез құрмет көрсетілуі тиіс. Әсіресе, осында игі шаралар арқылы өскелең ұрпақты тәлім-тәрбие берудің тиімді тұстары көп дейді. Санат Арылбек, Айша Жақсыберген, Азат Байтемір, 77 News.